армысыздар, эфирде «Жасыл экономика» бағдарламасы, студияда Мөлдір Доспаева. Улы көмір қышқыл газымен күрестің бір түрі экологиялық таза электромобиль. Келер жылдан бастап бұл көліктің ең шағын түрі саудаға шығарылмақ. Итальяндықтар құрастырған электромобильдің ұзындығы 2 метр болса, ені 1 метр. Оған 2 жолаушы отыралады. Ауаға улы газдарды шығармайтын бұл көліктің бір рет толық қуатталуы 70 шақырымға жетеді. Көлік жасап шығарған инженерлердің есебі бойынша электромобильдердің орта шағыны 7000 еуродан басталмақ. Қоршаған ортаға зиян келтірмейтін табиғаттың бізге берген таза энергиясы. Жақында Астанада өткен жас зерттеушілер байқауына қатысқан әр оқушы баламалы қуат көздері жөнінде осындай пікір түйген. Жасыл экономиканың осы бір саласы жасөспірімдердің үлкен қызығушылығын тудырған. Олардың байқауға ұсынған жобалары сан алуан. Ең қызығы, оқушылардың жобаларында энергияны жер мен судан ғана емес, кинетикалық қозғалыстан тіптен топырақтан да алуға болады. Тоғызыншы сынып оқушысы Санжар Кенжеболат стерлен қозғалтқышының сырын білу үшін бірнеше ай бойы зерттеу жұмыстарын жүргізген. Тәжірибе жүзінде стерлен көнертабыстың жұмысын көру үшін оқушы оны темір қалбырлардан жасаған. Мұндай құрылғы арқылы жылу энергиясын кинетикалық энергияға айналдыруға болады. Цилиндрдің ішіндегі белгілі бір ауа мөлшерінің ысып суы оларды итеріп көтеретін сүмбінің жұмыс істеуіне әсер етеді. Жылуды түрлі жолдармен алуға болады. Жас зерттеушінің айтуынша, мұндай қондырғыны жер үйлерде орнатып, пештің жылуын пайдалану мүмкін болып отыр. Бұл бұрын 19-шы ғасырда болып кеткен зат, бірақ оны бүкіл ұмытып кеткен. Мен оны қайттан өзімнің ойыма келтіріп, моделін жасап, сызып, қайттан жаңасы істеп шығардым. Жалпы айтсақ, тәулігіне 3 киловатт береді. Бұны жалпы үйде қолдануға болады. Қазіргі күнде мен мысалы келтіріп кетсем, ағылшын ғалымы өзінің үйінде үйдің жалпы барлық қоры ретінде қолданды. Ал топырақтан қуат алуды мына жеткіншектер үйренген. Оқушылардың зерттеуінше жерде микроэлементтер мен микроағзалар өте көп. Олардың қозғалысынан болмашы қуат өндіруге болады. Жүргізген бірнеше тәжірибеден кейін жас зерттеушілер 114 милливатт энергия алған. Ең басында бізде қондырғы болды. Біз бір ғана контейнер жасадық. Топырақты төменге салып, үстіне силикон, оның үстіне су құйдық. Осылай істеп көрдік. Онымыздан түк шықпады. Бір айдан соң 2 контейнер жасау қажеттігін түсіндік. Онымыз енді сәтті шықты. Мұндай технологияны қоршаған ортаны тазарту үшін қолдануға болатынын ескеріп, оқушылар бұл проблеманың өз шешімінде ойластырып қойған. Допустим, қазіргі таңда қоршаған орта ластанып жатыр. Бұл мәселенің шешімі microbiofuel cell. Мәселен, қалдықтардан қуат көзін алып жұмыс жасайтын роботты алар болсақ. Робот бәрін тазартып шықпай, жұмысын тоқтатпайды. Үлкен тас жолдардың жарықпен қамтылуы жолаушылар мен көлік жүргізушінің қауіпсіздігі. Енді әр көлік өз жолын өзі жарықтандыра алады. Нұржан Машпиев осы технологияны өзінің ғылыми жұмысы қылып алған. Мұнда арнайы тақтай тастардың қолданылуы шарт. Олар механикалық күштің әсерінен энергия өндіріп шығара алады. Демек, еш машина қозғалысы болмаса, шамдар да құр босқа жанып тұрмай, электр энергиясын шығындамайды. Оқушының жоспары бойынша мұндағы шамдар да энерготиімді болмақ. Большая выгода в проекте – это в лампах. Бар тиімділік мына шамдарда шоғырланған. Олар энергияны дәстүрлі лампаларға қарағанда 9 есе аз пайланады. Жұмыс істеу мерзімі 23 жыл. Ал қызу лампалары бар болғаны 8 ай ғана қызмет етеді. Бұл ауқымды энергия тиімділік. Сондай ақ Павоген жаңа тақтай тастары туралы айтар болсақ, олар кинетикалық энергия бөледі. Жел, су көздері қажет емес. Жас зерттеушілердің ұсынған жобаларының барлығы ғылымда бар. Бұл тұрғыда ең бастысы оқушылардың жаңалыққа жаны құмарлығы мен іздену қабілеті. Олардың осындай еңбегін көре отырып, еліміздің жасыл экономикасын болашақта дамыта алатын жас өрендердің өсіп келе жатқандығын үлкен сеніммен айта аламын, дейді байқауды бағалаушы қазылардың бірі. Әрине, бұлар оқушылар болғаннан кейін олардың алдыңғы қойған мақсаттары алдымен белгілі бір тақырыптарды алып, соларды зерттеу болып жатыр. Соның ішінде әрине қызық проекттерде бар, жобаларда бар екен. Бізге өте ондай қызық. Және де біздің көзіміз жетіп отыр осы балалардың осындай жаңа энергетикаға жаңағы өздерінің ізденістерін білдіріп отырғандарын. Ал осындай жас ғалымдарды оқытып, тәрбиелеу үшін жаңа әдістемелер ғана емес, жаңа тәжірибелік жабдықтар да қажет. Білім беру саласына арналған техникаларды жеткізуші кәсіпкер Сергей Пироктың айтуынша, оларға деген сұраныс артып келеді. Жоғары оқу орындары мен колледж басшылығы тәлімгерлеріне энергетика мен энергоүнемділікке байланысты оқу жабдықтарын белсенді түрде сатып ала бастады.
Казахстан. Казахстан бүгінгі таңда білім беру саласына үлкен инвестициялар салып отыр. Себебі болашақта баламалы қуат көздерінің ақылды қала, үй, көліктің жұмыс істеу тәсілін білетін жоғары білімді инженерлер қажет болады. Қазірдің өзінде ондай сұраныс туып отыр. Сол себепті шетелдік компаниялар отандық жоғары оқу орындарына ауқымды қаржы салып жатыр. Жылына 20 мың тонна қалдық Қазақстандық медицина мекемелерінде осындай мөлшердегі қоқыс қалдықтары шығады, және оның басым бөлігі қауіпті топқа жатады. Бүгінде елімізде 1000-нан аса аурухана мен 3720 амбулаторлы емхана жұмыс істейді. Сондай-ақ 274 жедел жәрдем станциясы бар. Одан бөлек 3000-ға жуық алғашқы санитарлы медициналық көмек көрсету мекемесі мен 6000-ға жуық дәріхана емделушілерге қызмет көрсетеді. Мұның барлығын есептей келе пайда болатын медициналық қалдықтарды өңдеу кезде күттірмесіз екендігі түсінікті. Медициналық қалдықтардың түрі көп. Тұрмыстық қоқысқа тасталатын дәрі-дәрмекпен қоса барлық емдеу сауықтыру мекемелерінен шығатын дәрілер де медициналық қалдыққа жатады. Ауруханаларда жиналып қалған барлық қоқыс эпидемиялық, улы, радиациялық дәрежелері бойынша 5 санатқа бөлінеді. Класс А – қауіпсіз қалдықтар. Оларға азық-түлік қалдықтары мен жиһаз сынықтары, инфекциялық құралдар жатады. Б санатында – қауіпті қалдықтар. Бұл жерде қандай да бір қауіпті сұйықтық төгілген құралдар мен материалдар туралы сөз болып отыр. В санатына өте қауіпті қалдықтар жатады. Бұл топқа ауру асқынған, жұқпалы аурулары бар науқастарды емдеу үшін қолданылған материалдар мен құралдар кіреді. Г-классына құрамы жағынан өнеркәсіптікке жақын қалдықтар жатқызылады. Мәселен, сынапты шамдар мен мерзімі өтіп кеткен дезинфекциялау құралдары. Ал Д-классында радиоактивті қалдықтар шоғырланған. Барлық емдеу сауықтыру орталықтарынан шыққан, құрамында радиоактивті заттар бар қалдықтар осы Д-тобында. Медициналық қалдықтардың көзін жою мәселесі бүкіл әлемде күн тәртібінде тұр. Негізінен арнайы қалдықтардың басым бөлігі полигондарға апарып төгілет. Әрине, оларды жағуға да болады. Әйтсе де бұл сұрақ онымен өз шешімін таба қоймайды. Қалдықтарды өртеу кезінде ауаға адам денсаулығына қауіпті түрлі улы заттар бөлінеді. Тезінше адаммен қоршаған ортаға үлкен залал келеді. Мамандар мәселенің шешімі арнайы зауыт құрылысында екендігін алға тартады. Егер елімізде арнайы медициналық қалдықтарды жоятын зауыт салынса, онда ол Қазақстанның ғана емес, бүкіл Орта Азияның мәселесін шешер еді. Сала мамандарының пікірде осыған саяды. Үкімет пен Біріккен ұлттар ұйымының даму бағдарламасының сарапшылары сұрақты жедел түрде шешуге кірісіп кетті. Аталған мәселе енді кешенді түрде өз шешімін табатын болады. Мамандар медициналық қалдықтарды жоюда заманауи әдіске жүгініп отыр. Қалдықтар енді полигонға емес, қайта өңдеуге жіберіледі. Наши проекты предполагают. Біздің қолға алып отырған жобамыз ауруханаларда жиналып қалатын қалдықтардың көлемін азайтуға бағытталып отыр. Тезінше олардың көлемі азаяды, зарарсыздандыруға жіберілетіндері анықталады. Олар енді бұрынғыша өртеуге жіберілмейді. Автоклав әдісі бойынша заманауи техникада өңделеді. Тезінше ауаға таралатын зиянды қалдықтар көлемі де азаяр еді. Бүгінгі күні медициналық қалдықтарды жоюға бағытталған түрлі әдістер бар. Оларды екі топқа бөлуге болады: жылу және баламалы. Бірінші түрі газдың көмегімен жағу. Мұндайда қалдықтардан бөлінетін улы заттар азаяды. Сонымен қатар қалдықтарды өңдеудің бізге белгілі 40 баламалы технологиясы бар. Ол үшін 70 түрлі құрылғылар пайдаланылады. Әзірге біздің мамандар қолда барға қанағаттық танытуда. Алайда отандық экологтар жоғарыда айтылған автоклав әдісін бірауыздан қолдап отыр. Проект ПРООН. Біріккен ұлттар ұйымы даму бағдарламасы және жаһандық экологиялық қордың жобасы бүкіл әлемдік жағдайды жақсартуға бағытталып отыр. Қауіпті қалдықтардың көлемін азайтып, заманауи технологияларды ендіру қажет. Қоршаған ортаның жағдайы аса мәз емес. Мәселені түбегейлі өзгерту керек. Медициналық қалдықтардың кейбірі ауада тарамайды. Оларда өртегеннен пайда жоқ. Ал бұл жобада қолданатын заманауи технология қоршаған ортаның бүгінгі жағдайын жақсартуға бағытталып отыр. Біз табиғат жанашырлары мұндай жобаларды қолдаймыз. Выбросов. Мәселе жуық арада өзінің оң шешімін табады. Табиғатқа қорған болып жүрген мамандар да, сала сарапшылары да оған сенімді. Егер елімізде медициналық қалдықтарды жоятын зауыт ашылса, атмосфера қабатына бөлініп жатқан улы газдар көлемін екі есеге азайтуы мүмкін болар еді. Жасыл экономика бағдарламасы осымен тәмам. Хабарымыздың электронды нұсқасын 24.kz сайтынан көріңіздер, және әлеуметтік желілердегі аккаунттарымызды оқи отырыңыздар. Көріскенше.